Ақмола облысының Щучинск қаласында мектепке дейінгі біліммен қамту көрсеткіші 98%-ға жетті. Бұған әсіресе аудан орталығында жеке балабақшалардың көптеп ашылуы сеп болған. Мәселен, шағын шаһарда осындай 13 нысан бар болса, соның 9-ы. Бүгінде мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жұмыс істеп тұр. Педагогика саласында 40 жылдық тәжірибесі бар Гаухар Хамзина сонау 90-шы жылдары аймақта алғашқылардың бірі болып, жекеменшік балабақша ашуды қолға алғандардың бірі. Сол кезде қаладағы құрдымға кетуге шақ тұрған бөбекжайдың бірін сенімді басқару қалып, оны аяғынан тік тұрғызған екен. Әрине, ол кезде біз меншік, жекеменшік деген ойымызда да болған жоқ. Бірақ та мен өте қуаныштымын. Өйткені бұл балабақшаны біз сол кезде алмаған болсақ, бұл қазір не болатынын әрине көзіміз жетпейді. Алдағы жоспарым енді осы балабақшаны одан әрі көркейтіп, жаңағы алдыңғы қатардағы балабақша қалпында сақтап қалып, және одан тағы да балабақша ашып, жаңағы өсіп, өркендетіп, көркейту. Қазір бұл балабақшада 2007 жасқа дейінгі 500-ге жуық бала тәрбиеленіп жатыр. Ал 3 жастан бастап әр балаға мемлекет 22700 теңгеден қаржы бөледі. Ата-аналары болса, небәрі 12000 теңгеден төлейді. Бөбекжайда баланы жан-жақты дамытумен қатар үш тілде білім беру де мықтап қолға алынған. Тамақ ішкен кездерде мысалы, біз ас болсын дегенді, мысалы, соны бәрін үш тілде айтамыз. Балалар оған бізге жауап береді үш тілде. Осылай-осылай біздің балаларымыз мектепке барғанша үш тілді меңгеріп алады ойнап жүріп. Балабақша басшылығы мұнымен тоқтап қалмаймыз дейді. Олар алдағы уақытта тағы бір жеке бөбекжайды іске қосуды жоспарлап отыр. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.